Жігіттердің жоспарын тәртіп сақшылары күлталқан етті. Оқиға теміржол вокзалы маңындағы көп қабатты үйлердің бірінде болған. Жасы 20-дан енді асқан, бірі 30-ға жақында қалған екі жігіт қасындағы екі бойжеткенмен бірге ұсталды. Олар жалғалған пәтерге жиналып есірткі пайдаланған. Ақтөбе қаласы 2 март көшесі бойындағы жалдамалы пәтерлерді тексеру барысында рейдтер жүргізілді. Рейдтер жүргізу барысында 2 март көшесінде бір жалдамалы пәтерден екі қазақ жігіті марихуанамен айналысып жатқан жерінен ұсталынып, оған қазіргі таңда сот сараптамасы тағайындалды. Жалдамалы пәтерлерге рейдті полицейлер қалалық салық басқармасымен бірлесіп өткізіп жатыр. Шара басталғалы бері заңсыз жалданған 6 пәтер анықталған. Тексеру барысында пәтер қожайындарының ешбір жерде тіркелмегендігі және жалдауға рұқсат берілетін құжаттар жоқ екендігі анықталған. 6 азаматтың тұрғылықты мекенжайы бойынша 10 тәуліктен астам тіркеусіз тұрып жатқандығы белгілі болды. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл салынды. Іс-шаралар әрі қарай жалғаса береді. Ақбай Сұлтанмұратов, Александр Люйновсков, Тәулік.